әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Қанат Әуесбай, халықаралық журналист, тележүргізуші, филология ғылымының кандидаты, болашақ халықаралық стипендиясының иегері, Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Менің ата-анам, әкем Әуесбай, адам Рабиға, бұл екеуі де постмилитаристік, яғни соғыстан кейінгі ұрпақ деп социология тілінде аталады. Соғыстан кейінгі ұрпақ қандай болды деген сауалға жауап берсек, өзіңіз білесіз, елде жаппай жоқшылық, қиыншылық, кедейшілік, көптеген әкелері соғыстан қайтпай қалған ұрпақ дүниеге келді. Сол көппен көрген отой деп, сондай қиыншылық болса да, қаншалықты жоқшылық болса да, әбден сыр білдірмей, жақсылықта, игілікте өмір сүруге тырысқан ұжымшыл ұрпақ деп айтуға толық негіз бар. Әкем өзі 51-ші жылғы постмилитаристік ұрпақ деп астын сызып, айқындап, қадап айтып отырған ерекшелігі бар. Өйткені бұл ұрпақ әр ненің қадырын білетін ұрпақ. Дастарханда бір үзім нан қалып қалса, соның әрбір түйіріне дейін үлкен еңбекпен, үлкен маңдай термен келетін білетін ұрпақ. Әкем мен шешем Жамбыл облысында туылды. Енді әкем мен анам туралы не айтуға болады? Әкем өзі кішкентайынан өнерге әуес болып өсті. Өзі қаршадайынан домбыра тартып, ән айтып, сөйлесе сөздің шешендерше ағып тұратын сондай бір керемет бір шешен кісі болған деп айтпаймын, қазір де бар көзі тірі кісі. Сондықтан да осы әкемнің қасиеті маған берілді деп ойлаймын. Енді маған қатты ұнайтыны отбасымыздағы бір демократиялық үрдістер. Жаңа қатып қалған бір сондай бір кейбір монополияға салынып, жоқ мен айттым бітті, менің деген болады деген саясат емес. Таза қазақтың бір қарапайым қабырғамен кеңесу деген бір үрдісі, саясаты біздің отбасыда 100% жүзеге асты десем артық айтқаным емес. Анам өзі енді прагматик адам. Өзіңіз білесіз, математиктер прагматик және рационализатор болады. Нақты есептің, нақты санның адамы. Ал әкем болса жаңағы экспрессияның адамы, яғни сезімнің адамы және импрессионизмнің адамы. Осы прагматизм мен импрессионизм қосылған кезде, яғни қазақшылап айтсақ, сезім мен жаңағы қатып қалған бір есепшілдік қосылған кезде бір әдемі мамандықтардың үйлесімі жүзеге асады деп мен өз басым сенемін. Өйткені анам үйдің шаруашылығын, үйдің есеп қисабын үнемі түгендеп жүрсе, әкем жаңағы шығармашылыққа тәрбиелеп, сонда бір жақсы үрдісті бойымызда қалыптастырды. Енді әкешімде, ата-анам екеуі де мұғалім, бізді өмір бойы тәрбиелеген бір ғана нәрсе болды деп ойлаймын. Бұл мұғалімнің баласысың, ұялмайсың ба деген осы екі ғана қанатты сөз бізді үнемі бір артық іс-қимыл жасап, бұзықшылыққа бір ерік беріп қойсақ, бізді сабамызға түсіріп, тежеп отыратын осы екі ауыз сөз деп ойлаймын. Әкешім таңертеңнен кешке дейін жұмыста үнемі. Үнемі бізді қадағалап отыруға шамасы жоқ. Ол кезде балабақшалардың барлығы жауып қалған, 7 жасқа дейін көбінесе біз үйде болдық. Жаңағыдай
біздің ұрпақты мына мойнына кілті асылған ұрпақ дейді екен социология тілінде. Бұл не деген сөз? Бұл көпшілігі, ата-ананың көпшілігі саудаға кетті, мұғалімдер саудаға араласып кетті, және балаға қарайтын уақыты жоқ болып кетті, уақыт қат болып кетті. Осы кезде балаға мойнына асылған кілт, бұл баланың өзімен өзі бетімен кеткенінің бір нақты бір белгісі еді. Мойнына кілті асылған ұрпақ деген, яғни кілтті қай кезде бересің? Оған қасында жүруге уақытың жоқ, кілтті өзіне беріп қойдың, ал үйді өзің жауып, кіріп шығып жүресің деген сондай бір үлкен сенім еріксіз артылғанының белгісі. Солай ғой. Сондықтан да осы мойнына артылған кілт артылған ұрпақтың кебін бізде кидік. Әкешем үнемі жұмыста, енді саудаға шыққан жоқ. Әкем сол кездегі ең бір сондай сұранысқа ие кәсіп асабалықты жүзеге асырды. Осы асабалықтың арқасында біз нешем, не жейім деген сондай бір үлдемен бүлдеге орандық деп айта алмаймын, бірақ жаңа ешкімнен кем болған жоқ біз. Ел қатарлы, елдің баласы құсап өмір сүріп жүрдік. Сол әкемнің жаңа асабалығының арқасында біздің жаңағы жағдайымыз сондай жаман болған жоқ деп айта аламын. Әкем үнемі енді түздің адамы, ер азамат болғаннан кейін үнемі сыртта жүреді. Анамыз бізді өте қатал тәрбиеледі. Қатал тәрбиелеп біздің жаңағы енді кілті мойнына асылған ұрпағының бетімен кетіп қалмауға. Бетімен кетті деген бұл жаңағы қазақта бір ауыр сөз. Бірдеңеге ұрынды ма, бұзықшылық жасады ма, біреудің ала жібін аттады ма деген үнемі үрейде жүретін, сол күмән күдік секемнен арылмайтын сондай бір сезім. Сол жамандыққа ұрынып қалмаса екен, түзу жолмен жүрсе екен деп үнемі бізді бойымызды тежеп сондай бір үлкен қаталдықта ұстағанның арқасы да бұл біздің бір әлде бір жетістікке жетсек, табысқа жетсек, жақсылыққа қолымыз жеткізсек, бұл анамның қатал тәрбиесінің арқасы деп білем. Өйткені өзіңіз білесіз, біз 90-шы жылдарда ер жеткен ұрпақпыз. Ол кезде де кеңес одағы құлдыраған заман, балапан басына тұрымтай тұсына кеткен заман, елде қиыншылық, ешкім бала тәрбиесіне қарамайтын кезең еді. Қазіргідей даму орталықтары жоқ, қазіргідей үйірмелер жоқ, қазіргідей спорт секциялары жоқ. Өзімен өзі бетімен кеткен ұрпақтың күйін кештік. Осындай кезде біздің жастық максимализмімізді бер уағында тежеп отырып, дұрыс арнаға, ізгі ниетті арнаға бұрып отыруға септігін тигізген менің анам деп айтуға болады. Өйткені көп балаларды білем, жаман жолға түсіп кетті. Екеуінің де үнемі айтатын үш нәрсесі бар. Бұл да қазақта көп айтылатын сөздер. Ешкімнің ала жібін аттама, кісі ақысын жеме, қиянат жасама деген сөздер үнемі санамызда жүрді, үнемі көкейімізді сайрап тұрды. Өзім 17 жасымнан сыртта жүрдім. Алматы қаласында 12 жыл тұрдым. Одан кейін Астана қаласында мінекей міне 5 жылдың жүзі болды. Үнемі осы үш сөз, ешкімнің ала жібін аттама, кісі ақысын жеме, ешкімге қиянат жасама деген сөз үнемі көкейімде сайрап тұрады. Және бұны маған тек қана әкешем емес, барлық қазақтың текті ата-анасы, тәрбие көрген, өмір көрген, өмірден түйгені мол парасатты ата-анасының айтатын сөздері ортақ деп білем. Тек қана менің әкешіміз баршаның айтатын сөзі. Бірақ соны айтатындар көп, бірақ жүрекке жеткізіп, жүрекке тигізіп айтатын атана некен саяқ. Енді әкешімді мақтағандай болмайын, осы тұрғыдан алғанда үнемі ас үстінде болсын, үйден шығып бара жатқанда болсын, тіпті жолға
бір жаққа шығып баратқанда болсын, үнемі осы үш сөзді айтып отыру меніңше жүрекке тиді. Үнемі көкірегімізді сайрап отырды. Осыны біз жадымыздан шығармай жүрдік. Және бұл да бір біздің бір жамандыққа ұрынып кетпеуіміздің бір үлкен кепілі болды деп өз басым ойлаймын. Өйткені тағы да қайталап айтам, әнді менің замандастарым, менің сыныптастарым, курстастарым арасында көптеген бір кеселді жағдайға тап болғандары болды. Есірткіден кеткендері болды. Осындай бір жаман жолға түсіп, қылмыс әлеміне ұрынып қалғандары да болды. Өз ұрпағымызға келгенде осындай жаман жолға түсіп кетпесе екен деп қатты көңіл бөлуге тырысамыз. Жақсы адамдармен араласса екен, достарының парасатты, инабатты болған қалаймыз, үнемі соны қадағалап отырамыз. Жақсы ортада жүруін, жақсы оқу ортасында оқуын, жақсы үйірмелерге баруын, кіммен араласып отыр, кіммен арақатынас жасап отыр, сол біздің әкешіміздің салған тәліммен бірге өзімізде қазір ұрпақтар сабақтастығының нақты көрінісін жасап, өзіміздің балаларымыздың бойында осындай кеселді қылықтардың болмауына қатты алаңдап отыратынымыз бар. Енді әкем мен анам зейнеткер емес, әлі де сол жұмыс басындағы адамдар. Олардың сол жұмыс уақытынан тыс уақытта әлбетте хабарласып отырамыз, қал жағдайын біліп отырамыз. Одан бөлек әкем намазхан адам, бес уақыт намазының уақытын біліп, сол намаз уақыттарының арасында телефон шалып қалуға тырысамыз. Өйткені сағатқа қарап, мынау намаз кеп қапты, мынау намаздың уақыты кеп қапты ғой деп, үнемі бір жаңдай сол намазына кедергі келтірмесем екен деген сезім үнемі бойымызда жүреді. Сол уақыттарының арасында үнемі хабарласып отырамыз. Олар да бізге хабарласып отырады, бірақ олардан бұрын мен өзімнің хабарласқанымды қалаймын, өйткені қорғам. Әкешені хабарласу, не бір қуанышты хабарды жеткізгенде хабарласады, не бір қайғылы жағдайды жеткенде, қайғылы хабар жеткенде хабарласып қояма деп қорқам. Әрине, қуанышты жағдайларды көп айтып жатады, қайғылы жағдайларды да солардан естіп жатамын, сондықтан кейде бір беймезгіл уақытта телефон шалып қалса өте бір соны бойымды үрей билейді. Тіпті телефон тұтқасын алуға қорқамын. Түнгі 11 бола ма, 12 бола ма, не айтайын деді екен, неге хабарласты екен деген сондай бойымда үрей тұрады. Өйткені олар Тараз қаласында тұрады, ағайынның ортасында тұрады. Бүкіл елдің жаңалығын біледі. Сол елдің жаңалығын, жақсы жаңалық бола ма, қайғылы жаңалық бола ма, сол екеуінің біреуін айтады. Егер беймезгіл уақытта хабарласып қойса, үнемі қорқып отырамын. Өзім беймезгіл уақытта телефон соқпауға тырысамын. Өмнесе, жай еш себепсіз қалдарыңызды біліп қояйын деген деп жаңағы анамның жұмысынан тыс уақытта, немесе жұмысқа таңертең дайындалып кетіп бара жатқан уақытында хабарласамын, немесе келген уақытында. Ал әкеме болса жаңағыдай міндетті түрде намаз уақыттарының арасын бұзбауға тырысып, сол уақытта әйтеуір үлгеріп қалуға тырысып, сондай хабарласып тұрамын.